өлгің келсе крокодилмен егіл есірткіге тәуелділер арасында осындай сөз бар крокодил деп отырғаны дизаморфин есірткі заты нарколог дәрігерлердің айтуынша оған көбіне бұрын героинді пайдаланғандар әуес қолы қысқа болған соң дизаморфинді үй жағдайында қолдан дайындайды дизоморфиннің құрамыда күрделі кодеин фосфор йод күкірт қышқылдары бар күшті қоспа ағзаның астан кестеңін шығарады бір егілгеннен кейін ақ тәуелділік пайда болады инеге отырғандардың терісі іріп кетеді дизоморфин дейді ол яғни бұрын жаңағыдай героин сияқты есірткілер болса қазір оларда дейтін мына олармен күресудің нәтижесінде оларды да біз нәтиже беріп тоқтаттық бірақ та қазір дейтін жаңа дезоморфин деген бар ол дейтін жаңағы өздері жасайды жаңағы таблеткілер неше түрлі дәрілерді қосып қайнатып ә халықтың ішінде олар өздері крокодил деп атайды қазір соған бәрі көшіп сол үдеп кетіп тұр мына бойжеткеннің есімі тамара 14 төрт жылдан бері есірткіге тәуелділіктен айыға алмай келеді наркологиялық диспансер екінші үй сияқты биылдыққа екінші рет түскен айтуынша өз бетімен келіпті ауқатты отбасының қызы әуелі құрбысына еріп қызығы үшін героиннің дәмін татқан артынша инеге отырған тұрмыс құрған дәм жараспай ажырасқан білдей бір жоғары оқу орнында оқып жүріп осы есірткінің кесірінен шығып қалған бәріне өкінеді жаңа өмірді бастауға есірткі пайдалануды қойған соң немен айналыссам деген қорқыныш кедергі келтіреді деп тағы өзін ақтап алды бойжеткен вы знаете самое ж не то что отказаться от наркотиков есірткіге тәуелділіктен қалай арлам деген қорқыныштан бұрын мені осы жаман әдетімді қойсам әрі қарай немен айналсам деген ой көбірек мазалайды Наша қор болғанда ақшаны қайдан табам, есірткіні кімнен алам деген ойлардың жетегінде жүріп осыны тапқанша тыным таппайсың ал ертен қарапайым тірлікке үйрену қиын болатын сияқты сол кезде қиындықтан қашу үшін қайтадан көмегіне жүгінесің амалыстан. күнделікті тірлікке үйренісіп кету қиындау дәрігерлерді момент желімнің есіне мас болған жастарды алаңдатып отыр бүгінгі күні облыс бойынша 12 жас жасөспірім наркологиялық диспансердің бақылауында олар улы заттарға әуестеніп кеткен орталық жүз бес орынға лайықталған емдеу мекемесіндегілердің он пайызын алкогольді ішімдік және есірткіге тәуелдіктен емделіп жатқан қыз келіншектер құрайды диспансер бас дәрігерінің орынбасары есенаман нысановтың айтуынша мұндағылардың барлығы мәжбүрлеусіз өз еріктерімен келгендер көбісі жаңағыдай анандай желім бар ғой момент деген сондай ескеп солардың ықпалымен жүреді томаға тұйық көпке ашыла бермейтін өмірде жолы болмай жүргендермен мен күйзеліске ұшырағандар есірткіге түшілердің басым бөлігін психотерапевт әрі нарколог дәрігер жеңіс аязбаев осылай сипаттайды сондықтан ата аналарға балалармен көбірек әңгіме дүкен құрып олардың бос уақытын тиімді пайдаланып жүргенін қадағалауға кеңес береді ақбай жасан жұбай тәулік